Ассалаумағалейкум. Армысыздар, қазақ елі! Ойыңызда ештеңе жоқсыз, саябақта жалғыз өзіңіз демалып отырсыз. Ал сіздің жаныңызда бейтаныс біреу телефон арқылы әлде біреумен ерегісіп жүр. Сосын ол әлгі ерегіскен адамды кездесуге шақырады. Бірақ ол өзінің емес, сіздің түріңізді, отырған жеріңізді сипаттап беріп, ол жерден кетіп қалады. Ал жаңағы телефонның ар жағындағы жігіт өзінің бандасын ертіп келіп, сізді ұрмақшы. Ал сіз қандай сезімде боласыз? Бұл «Папарацци» пранк шоуы. Көрейік. Күтем, сен інің болса ол. Кесе мықты болып баратсаң, сөйлескің келіп баратса. Технолес бейсекпей отырмын домалақтың ішінде. Футболкадамын. Оранжевый футболка, келе бер. Серьезно, серьезно айтамын. Осма баға телефонда әкеші машина аяқ қолым бар екен. Құдай оны қалай? Братан, ана бала сөйлесті онымен сіздер. Көк көйлекте кім? Қай бала? Көк көйлекте мынау айтып, ана бала кетті. Сен қол сүйем. Жоқ, мен Шарсы кім? Сен қалай қала сөйлейсің телефонда? Номер сәйкес келтіріңіздер, мен ондай сізге ешкім істеп жоқ. Сен амала ғой, а? Амала ғой. Үндемейсің бол. Брат, бір звондап көрші, түсінбесең. Анау анау келсе, неге айтып жатрсың, брат, оранжевый деп? Бергеш, кімсің сен? Шынымен, брат. Жоқ, үстемесің маған. Оранжевый көріп баратын, мен қазір темекі шегіп отырмын осы жерде. Мен саған звондамайтын шығар. Айтса, не үшін айтып жатрсың? Оранжевыйда отырмын мен қазір келіп. Мен вообще танымаймын шынымен сізді. Номерін қазір сөйлесіп баратын ғой сен өзің. Қалай өтірік айтып тұрсың сен? Мен вообще бұл жерге шынымен, братан, да, темекі шегіп жүрген адаммын да. Жаңа сен ғой телефонда сөйлесіп кетші. Жоқ, шынымен мен. Жоқ, сен қазір өтіп бара жатыр, оранжевый футболка отырып, не үшін өтірік айтып жатрсың сен? Мен вообще қатысым жоқ қой. Қалай сөйлескен жоқсың сен? Не үшін? Болмайды. Камераға қарап сәлемдеші. Сен көк рубашка. Сен Қандай сезімдесің? Мына жерде, мына жерде деген сияқты. Бәрі нормально. Негізі көк рубашка деді, айтып кеткен естідім да, содан сам кетіп қалған болса. Звондап көрші, бәрін жүрші. Все нормально.